Бүгінгі ақша және адам айдарында қалай көп табыс табуға болатынын айтамыз. Айдарымыздың тұрақты сарапшысы Мейірман Құдайбергенов табысты екі еселеудің қарапайым жолдарын айтып береді. Адам өз-өзін өзгерту керек бірінші. Адам өз-өзін өзгертпейінше табыс көбеймейді. Екінші, қолыңыздағы артық болған заттарды ақшаға айналдырып, оны белгілі бір табыс көзіне айналдыру керек. Адам ай сайынғы алатын еңбекақысынан бөлек қалай көп табыс табуға болады? Ең алдымен адам өзінің күнделікті тіршілігіне өзгеріс енгізуі қажет. Ақша әрекетті алдына мақсат қойғандарды жақсы көреді, сондықтан бір ғана табыс көзімен шектелмеңіз. Ақша көп табудың жолын біреуі сізден де көп табатын адамдардың несіне қарау керек. Өміріне, жүріс-тұрысына. Олар қалай көп табады? Мысалы, біреу 100 000 теңге тауып отса, 200 000 теңге табатын айлығы бар адамдар бар. 300 000 теңге табатындар бар, одан да көп табатындар бар. Демек, көп табыс табатын адамдардың сізден қандай айырмашылығы бар? Бұл жерде сіз сол адамдардың арасындағы ерекшелікті тауып, сол қасиеттерді өзіңіздің бойыңызға сіңіруіңіз қажет. Қарапайым тілмен айтқанда, табысы көп адамдармен араласыңыз. Ең басында сен адамның өзін өзгерісінде. Адам өзгермейінше, ешқашан табыс та өзгермейді, көтерілмейді. Табыс көтерілу үшін сіз деңгейіңізді көтеруіңіз керек. Адам деңгейін қалай өсіре алады? Әрине, білімнің, кәсіби біліктіліктің арқасында ғана. Заманның түлкі болса, таз болып шал. Адамның жеке құлшынысы да ең маңызды рөл атқарады. Өмірге талпыныспен, ынтамен қарағанда ғана өміріңіз өзгеруі бек мүмкін. Сондықтан тәуекелшіл болуыңызға жет. Жантас Тұран, Нұрлан Досмағанбетов. Жаңа күн.